Саламатсыздар ма, дәріс тыңдаушылар, құрметті студенттер. Бүгінгі 11-ші дәрісіміз білім беру ұйымдарында оқудан тыс іс-әрекеттерді цифрландыру мәселелері деп аталады. Жалпы өздеріңіз білесіздер, бүгінгі таңда білім беру үрдісін цифрландыру, цифрлық білім беру контенті, білім беруді басқаруды цифрландыру алға мақсат ретінде қойылып, Қазақстанда мектептік білім беру цифрландыру, оны реформалау үрдістері басты тенденцияға айналды. Ол тек қана орта білім беру жүйесі мен кәсіптік білім беру жүйесі емес, барлық жоғарғы оқу орны жалпы білім саласының бәрінде де бұл үрдіс қолға алынып отыр. Цифрландырудың негізгі мақсаты бізге белгілі бәсеке қабілетті арттыру, халықтың өмір сүру сапасын жақсарту, оқу тәрбие процесін жеделдету, жеңілдету, балаларға, ұстаздарға, ата-аналарға жүктемені азайту, ең бастысы білім беру сапасын арттыру болып табылады. Яғни біздің балаларымыз халықаралық деңгейде әртүрлі саладағы жасанды интеллект болсын, ауқымды деректерді жасау саласында бәсекеге қабілетті болуы тиіс. Бұл жерде мемлекет басшысы атап көрсеткенде елді цифрландыру бұл мақсат емес, бұл Қазақстанның абсолюттік артықшылыққа қол жеткізу құралы деп айтқан болатын. Бүкіл процесс жүйелікті, реттілікті және кешенді тәсілді талап етеді біздерден. Яғни бүгінгі дәрісімізде біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Білім беру ұйымдарында оқудан тыс әрекеттер цифрландыру мәселелері, оқудан тыс әрекеттерді цифрландыру. Қазіргі кезде электрондық басылымдар мен қорларды білім беру саласында қолданудың тиімділігі мен өміршеңдігі олардың жоғарғы психологиялық, педагогикалық, техникалық, технологиялық, эргономикалық көрсеткіштерімен анықталып қоймай, сонымен қатар біркелкі мазмұндық деңгейімен, әдістемелік, технологиялық тәсілдерімен анықталып, ақпараттандырудың осындай құралдарын жасауды жүзеге асыра отырып пайдалануға болады. Осыған байланысты білім беруді ақпараттандыру құралдарын құрудың әмбебап тәсілдерінің бірі ретінде жалпы айтатын болсақ, ол ақпараттық интеграциялау шартын атауын иеленген теориялық технологиялық тәсілдерін қарастыруға болады. Негізінде бұл тәсілдің идеясы кез келген оқу пәнінің мазмұнын бағынушылық түсінігінің мағынасымен бейнелеп, мәліметтің құрылымы арнайы құрастырып, ақпаратты құрастырушы интеграциялаудан тұрады. Дегенмен, білім берудің пәндік саласының бірінен мазмұнын кез келген оқу курсының мазмұны осы немесе басқа қырларынан да көрінеді. Нақты айтатын болсақ, логикалық байланыстар және көптеген түсініктерді айқындау мәселелері бірнеше ғылыми жұмыстарда көтерілді. Осындай жүйелерді тезаурус деп атауға болады. Жоғарыда айтылғандардан әрбір тезаурустың көмегімен нақты графтардың төбесі түсініктер болып, ал қабырғалары түсініктер арасындағы байланыстарды білдіреді. Бірақ практикада көрсеткенде графтар өзіне тән циклдері мен тезаурустардың электрондық версияларын құру, өңдеу жақсы құрылым емес. Циклдер графтардың құрылымын бұзып, жалпыдан жекеге және қарапайымнан күрделіге қарай бұрын құрылған стереотипті ауыстыруларды өзгертеді. Ал бұл принциптер оқу үдерісінің әдістемелік негізіне жатады. Электрондық оқыту құралдарын ақпараттық архитектурасының мәні жоғарғы екендігі туындай келе, білім беру тиімділігін көтеруге де маңызды рөл атқаратын электрондық оқу материалының құрылымын, интерфейсін, визуалды ұсынылуын, құру тәсілдерін жетілдіруді талап етеді бізден. Білімнің бұл ақпараттық архитектура аясы салыстырмалы түрде әзірше жаңа даму үстінде. Ақпараттық архитектура ақпараттарды жүйелеу принциптерімен адамдарға өздеріне қажетті мәліметті тез жылдам алу, қабылдау, табу және тағы басқа еркін түрде навигация жасауға мүмкіндік береді. Ақпараттық архитектура ол ағылшын тілінен аударғанда ақпаратты пайдаланушылардың ақпараттық қажеттіліктерін тиімді қанағаттандыруды қамсыздандыруға бағытталған
ақпараттық технологиялық төңірегінде белгіленген ұйымдастыру әдістерімен ұсынылатын ақпараттардың жиынтығы болып табылады. Осы жерде Розенфельд пен Морвиль ақпараттық архитектурасының келесідей негізгі төрт анықтамасын береді. Бірінші ол ақпараттандыру жүйесінде іске асырылатын ұйымдастырулар, пәнге негіздеулер мен навигациялар сүлбелерінің үйлестірулері деп қарастырады. Екінші анықтамада тапсырманы орындауға және мазмұнға интуитивті қол жетімділікке бейімдеуші ақпарат кеңістікті құрылымдық жобалау дейді. Үшінші пайдаланушылардың ақпаратты іздеуін құрылымдау, топтастыру өнері мен ғылымы деп айтады. Келесі цифрлық кеңістіктегі жобалау, яғни архитектура принциптерін таратушы өз есептерінен тұратын, дамып отыратын пәндердің және практиктердің бірлестігі деп қарастырады. Ақпараттық архитектура мен біте қайнасқан салалар мыналар. Ол ақпараттық архитектураға кепілге берілетін шешулі тез графикалық тұманын анықтаушы интерфейстің дизайн, яғни веб-дизайн, маркетинг. Олай болса, ақпараттық архитектура ақпаратты пайдаланушылардың қажеттіліктерін қанағаттандыруды мақсат етіп қояды. Келесі ақпараттық жүйелерді жасау және білімді басқару. Сондықтан да электрондық оқыту құралы сапалы жасалуы үшін оның ақпараттық архитектурасы дұрыс құрастырылуы қажет. Алайда қазіргі реалдар олай емес. Көбіне педагогтар электронды оқыту құралдарын жасаумен өзі ғана айналысады, арнайы дайындықтан өтпейді деп айтуға болады. Жалпы қорытындылайтын болса, сонымен қатар ақпараттық интегралдау теориясы шеңберінде иерархия түсінігін өңдеу мен құруды автоматтандыруға мүмкіндік беретін программалық компоненттер жасалуы мүмкін. Өңдеудің осындай өнімдерінің бірі электрондық оқыту құралдары мен қорлары болып табылады. Және бүгінгі дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Және осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Осымен дәрісім аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.